Ерлік елге мұра, ұрпаққа ұран. Ұлы жеңісті тек 9 мамыр күні ғана еске алмауымыз керек, оны әркес насихаттау қажет. Осындай ұранды ұстанған қазақ соқырлар қоғамы ретро-паркте мерекелік кеш ұйымдастырды. Бұл күні облыстық көрмейтін және нашар көретін азаматтар кітапханасының оқырмандары атыраулықтарға жеңіс күніне арналған түрлі әндер орындады. Сондай-ақ атыраулықтар назарына Бауыржан Момышұлы, Немет Келімбетов пен Шәкәрім Құдайбердиевтердің туындысы қойылған оқулықтар көрмесі ұсынылды. Шқанияның бізде таспа түрі де бар, біздің кітапханада. Соны күндіз-түні оқып, дайындалып, жалпы топ бойынша күндіз-түні жұмыс жасап жатырмыз осы кітапханамен бірге. Жалпы Бауыржан Момышұлы, ол біздің атақты Ұлы Отан соғысының өшпес батыры. Ол кісінің еңбектері көп.